Облыс орталығындағы Жеңіс саябағы түпкілікті түрленбек. Батыр Баукеңнің есімін емдеген демалыс орны қазір құрылыс алаңына айналған. Мәңгілік алау мен музей 68 мың жауынгердің есімі жазылатын көркем кесенелер де саябақ төрінен орын алмақ. Толығырақ құрылысты өз көзімен көріп қайтқаны Мерей Байет айтады. Қазір қала орталығында қарбалас, себебі құрылысшылар паркті бастан аяқ өзгертуде, әрі қайта салу жұмыстарын мамырға дейін бітіруді жоспарлап отыр. Сол үшін де екі ауысымда жұмыс істеуде мамандар. Шаһардың орталығында орналасқан Бауыржан Момышұлы және Ауған соғысы ардагерлеріне арналған ескерткіштер осы саябаққа келінбек. Сондай-ақ Былғары комбинат аумағындағы мәңгілік алау да осында орналасатын болады. Бұдан өзге Батыр Баукең мен соғыс ардагерлеріне арналған музей де осы ортадан бой көтереді. Бұл соңы емес. Саябақта Ұлы Отан соғысына қатысқан 68 мың жауынгердің есімдері мәрмәр тасына қашалып жазылмақ. Қазіргі таңда бұл жобалар мақұлданып құрылысқа кірісіп кеттік. Мұнда өңірдің үздік архитектор жобалаушы мамандары тартылды. Бір айта кетерлігі, саябақ енді атына затсай күйге енеді. Сол үшін біз әр құрылысты жеке дара сараптамадан өткізудеміз. Олардың әрқайсысы тарихпен және көне шаһар келбетімен үйлесіп тұруы қажет. Шаһардың орталығында орналасқан Жеңіс паркімен қоса алдында көлденеңінен жатқан мына Жансүгіров көшесі де түрлене түспек. Мамандардың айтуынша, бұрын ені 7 метр болатын күре жол енді 12 метрге дейін созылғалы отыр. Бұл қала тұрғындары үшін де, қаладағы қозғалыс үшін де маңызы орасан зор. Қазір мұнда бас аяғы 120 жұмысшы мен 30 техника күн түн демей жұмыс жүргізуде. Тағы бір айта кететіні, саябақ арқылы өтетін Қарасу өзенінің жағалауы да ретке келтіріліп, түрлі демалыс орындары ашылады деп күтілуде. Бақ ішінен жаяу жүргіншіге және велосипедке арналған жолдар да пайда болмақ. Жан жақтан барлық жобалаушы мекемелер, сәулетшілер, мүсіншілерді шақырып, солармен кеңесе отырып, әр жобаны со кеңесте қарап бекітіп, ары қарай соны жұмысқа қосудамыз. Сонымен қатар саябақтың ішінде қымысқана, балалар ойнайтын алаңдар, қариялар шахмат ойнайтын алаңшалар, сондай-ақ жастарға патриоттық тәрбие беретін өзге де сондай архитектуралық нысандар орнатылмақшы. Осындай ілкімді істерге облыстық бюджеттен 370 миллион теңге қарастырылған. Жоспар бойынша жамбылдықтар алдағы Жеңіс күні мерекесін осы саябақта атап өтеді деп күтілуде. Ал ол үшін аталған жұмыстар қарқыны да күшейтілген режимде жүргізілуде. Мерей Байет, Елнұр Мұхтаров, Шет-Шет Ньюс.